Жыл басы. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы елімізде 1989 жылдан бері кең көлемде аталып келеді. Бүгінде көктем мерекесі еліміздегі барша ұлттың сағынып күтетін мерекесіне айналып, жаңа мазмұнмен, жарасымды сән салтанатымен түрлене түсуде. Бұл күні Наурыз көже жасап, өкпе-реніштің барлығы ұмытып, туған-туысқандар бір-бірінің үйіне қонақ болады. Қазақтың жаңа жылын қалай тойлап жүрміз? Толығырақ келесі сюжетте. Наурыз жыл басы. Парсы тілінде жаңа күн деген ұғымды білдіреді. Қазақ халқы Наурыз мерекесіне алдын ала жақсылап дайындалады. Дәстүр бойынша ақ дастарханның басты асы саналатын Наурыз көжені дайындап, әр шаңыраққа, қонаққа барып, үлкен кішіге ақ батасын береді. Ұлыс күні қазан толса, ол жылы ақмол болады деген нақыл айтып, ауыл арасын бірлікке, татулыққа, ынтымаққа шақырады. Эстрада жұлдыздары төл мерекемізді қайда қарсалады. Біз Наурыз мерекесін өзіміз қандас бауырларымыз Моңғолия еліне барып, сояқтағы қазақ бауырларымызға өзіміздің былай айтқанда әнсапармен сояққа барамыз. Наурызда сол Баян Өлгейде Сержан Али екеміз концерт береміз. Жылда мен өзімнің әке-шешемнің жанында қарсылатымын. Мерекеден кейін барып, анамын барып, Наурыз көжесін ішіп, құшақтап, құттықтап, сыйлығым беріп қайтамын. Бүгін айтпақшы барып, сары ақ жүгерімді, бидайымды Наурыз көжеге қосатын сүретім болса да, мен басқа да болмаса да, менде бар, құртым да бар, сүзбем де бар, барлығы бар, соны дайындап қойдым. Енді сол күні мақтап дайындаламыз. Мен Наурыз көжені өзім ерекше ықыласпен жасаймын, жақсы көремін. Сөйтіп әдемілеп Наурыз көжемізді жасаймыз. Өзіміз ішеміз, көрші-қолаң ішеді, келген ағайындар, бұйырғандар ауыз тиеді. Дәстүр бойынша Гүлнұр Оразымбетова жыл сайын көрісу күнінен бастап айдың соңына дейін Наурыз көжені ерекше ықыласпен жасайды екен. Жасалу жолының тәсілдеріне де тоқталып өтті. Наурыз көжені тек тойып ішкен адам үлкен жетістікке жетеді, дейді өнер иесі. Әбден тойып ішкенше Наурыз көжені күнде-күнде пісіре береміз. Енді Наурыз көженің жасалу жолдары менің өзімнің арнайы тәсілдері. Оған қосатын, ол міндетті түрде жылқының сүр еті міндетті түрде болу керек. Ең соңынан бәрі пісіп, жаңа дәнді дақылдарды қосып болғаннан кейін ең бір әдемі сәті жаңа Наурыз көженің дәмін балдай тәтті қылатын өрікпен мейізді қосамын. Ол ең соңында бәрі пісіп, отты өшіргеннен кейін, бір 10 минуттан кейін майдалап, өрікпен мейізді турап, жаңа Наурыз көжеге қоссаңыз, дәмі деген керемет болады. Ұлан байтақ Қазақстанның халқы жеті түрлі дәмнен Наурыз көже жасап, ұлттық салт-дәстүр, әдет-ғұрыптарды сақтап, ай бойы ұлыстың ұлы күнін тойлайды. Ұлжан Айнақұлова, Сержан Мелдеханов, хедлайнер.